Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қазақтың ұлттық тағамдарының бірі және қазақ десерті жент жасайтын боламыз. Жасау жолы өте оңай, өте дәмді. Ол үшін видеоны толықтай қараңыздар. Бізге қажетті заттар: талқан, печенье, сахарная пудра, сгущенка және ерітілген май. Қаншалықты керек екенін описанияда қалдырамын, сол жерден көре аласыздар. Ең алдымен жаңағы печеньелерімізді ұсатып аламыз. Талқанға қосып, жақсылап араластырамыз. Енді үстіне ерітілген майды құямыз. Бір ас қасық сахарная пудра, қант ұнтағын себеміз. Жай қант қоссаңыздар да болады. Жақсылап бәрін араластырамыз. Және жарты банка сгущенка қостым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар, аз қоссаңыздар да, көп қоссаңыздар да болады. Енді жақсылап қолмен араластырамыз. Және бір-біріне бітіп жабысса, онда жентіміз дайын деген сөз. Мен осындай кішкентай формочкаға салдым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша пішін берсеңіздер болады. Бәрін жақсылап салып алғаннан кейін холодильникке 1 сағат, болмаса морозильникке 30 минутқа қойып аламыз. Қалған жентті осылай қолмен домалатып құрт тәрізді жасадым. Бұл жентті сіздер өз қалауларыңыз, өз фантазияларыңыз бойынша әртүрлі формада жасауға болады. Және үстін әртүрлі әсемдеуге де болады. Міне мен 30 минутқа морозильникке қойып алдым. Дайын болды. Өте әдемі, дәмді болды. Шаймен ішкенге өте керемет. Неге біздің жентіміз дайын болды. Жасалу жолы өте оңай, дәмі деген тіл үйреді. Достар, міндетті түрде жентті жасап көріңіздер. Дәмі деген тіл үйреді. Жасалу жолы өте оңай және дастарханның сәнін береді. Видеоны толық қарағандарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сіздермен болған Айжан ханым.